Давайте. Короче, бір айдан кейін келемін ғой. Давайте. Пока. Ух, шықтым әйтеуір үйден дегенде. Ё-моё, енді әдиетке бару керек енді. Ох, жүгір, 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 жүгіріп барайық. Әдиет! Әдиет! Оу, Дайынсың ба? Мә, барам, барам. күшті болып киініп алдым да мен, қарашы. Мә, не Мә, деген сен де отады. дейсің. Бай болғансың ғой. Жүр, кеттік. Машинамызға отырып барайық. Қалаға қаратай. Қалаға барып Заттарыңды багажға Жасау салсаң, керек еді. заттарын багажға салдың ғой, ә? Салдым, салдым. Болды, болды, кеттік. Ойбай. Кеше бәрін дайындап қойып қой. Мен машинам спидометр істемей қалыпты, сол қалаға барып жөндету керек еді осы спидометрді. Ей, бірінші ақша тауып та жұмыс жасап. Иә, иә, иә. Мен кішкене бір 20 000 теңге алып алдым, мен жетеді деген ойдамын енді. Сен қанша теңге алдың? Қалада камера бар, жай жүру керек. Білетін Иә. шығарсың. Иә, білем, білем. Қорықпасашы. Тұта, анау артта да бәрі тұр ма? А, болды, тұр екен. Ух, ё, ух, соғып кете жаздадым. Че-то машина Ё-моё. мотор біртүрлі болып тұр, че-то бар ғой бүгін. Ух, ұшамыз ғой мынандай жолда, бізге сөз емес қой мынандай деген. Рахат қой бұндай жол. Ә, біздің ауылда осындай жол болса, ә, біз қотыр қотыр ғой трасс болғанымен. Шабамыз ғой біз ондай кезде. Жарыс көп болады. Ә, біз деген шабамыз. Опа, өте екен осылай қаратай. Ема, жынды болды ма? Ева. Сары машина. Ой, сары машина. Ойбой, ей! Ё-моё, Ох. ой, ё-моё. Ё-моё, не болды Қайсы анау? сары? Талға шығып қалшы. Ё-моё, не болды? О, ашылды ма? Ё-моё, не болды? О, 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 мә, итеріші машинаны. Ё-моё. О, молодец. Ё-моё, не болды мына машинаға? Ё-моё. Не қылды, ё-моё. Шағылған ғой. Алды, шашылды. Е, жігіттер, е, жігіттер, не болды, не болды? Машинаны біреу соғып кетті. Мына машинамыз біреу соғып кетіп еді. Алдын қара. Е, капоты быт-шыт болыпты ғой. Капотын сол ашып Капоты. кетіп, бір фар істемей қалды. Бұны жөндеу керек қой. Артымыздан қақты ғой. Көмектесесіңдер ма? Иә, көмектесейік, жүр. Машиналарың жүре ма енді? Машинамыз сол жүрмей, дұрыс жүрмей тұр. Өзі моторы дұрыс Е, болмай тұр. Отырыңдар онда, отырыңдар. Кет. Үйімізге апарамын сізді. Опа, отырып алайын. Кет. Артқа отыра салайын, иә? Йо, Машинаңызды. мә, ана машина. Машиналарды ертең алып кетемін. Мә, Е, чықты ана машина. апарайық. Артына машиналарды қарасай сен. Е, теріске екен Мә. ана машина. Мынау дрифт жасап жүр ғой мыналармен. Ё-моё. Ё. Мен машинаны потом алып кете салайық, ә? Уақыт болғанда. Жөндетуге ертең алып Ә. кетейікші. Жөндеп аламыз ғой, жөндеп аламыз. Мә, мынаны қара, ұшып жүр ана. Ох, ё, дрифт жасап айналып жүр ғой мыналар деген. Сен досың артынан бармайсың ба? Сіздің атың кім болады, сенің атың кім болады? Менің атым Қуаныш болады. Менің атым Мақсат болады. А, Мақсат бола ма? Сенің атың кім болды? О, жетіп алдық. Ох, жеттік қой әйтеуір дегенде. Е, сендерде ақша бар ма? Байсыңдар ма? Е, Давайте Ай, бәріміз ой, Машина осы үй ма, кіре берейік па? үйге жүріңдер, Кіріңдер. үйге жүріңдер. Ох. Үй қалай? Йо. Үйіміз қалай? Мә! Екі этажный, ё-моё. Мынаны қара. Ой, Мына радио бар екен. Ема. Осы жақтан Е, енді Адик, жөндеп Адик, алыңдар. Адик, бергеш, Адик, бергеш. Адик, е, Адик. Адик, Адик, бері кел, бері кел. Жабай екенін білдірмесе. Жабай екенін білдірмесе, жайып жүр кет. А, мына жақтарда не бар? Так, енді болдыңдар ма? Қалай екен үй? А, Аш жынды екен. болдыңдар ма айтпақшы? Таза байдың үйі ғой мынау. Мықты, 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 мықты. Енді Енді сол сіздермен дос болайық енді сендермен. Араласып Иә. дегендей. Тамақ жеп қояйын мен. ол бізге отырыңдар, әңгіме айтайық. Әңгіме айтқандай Жеп жарайды. алайық, біз қарнымыз ашты. Короче, Жоқ, короче, былай ғой. осы жақта. Короче, былай ғой. Біз енді осы, біз негізі ауылдан келгенбіз. Сол ауылдан енді қалаға жұмыс істеу үшін келіп едік. Сол машинамыз бұзылып, сол қалып қалдық. Біреу соғып кетті бізді. Біздің жұмысымыз жоқ. Жоқ, мен Сендерді. бір сары машина әйтеуір, білмеймін, ішінде Машина Оны адам көріп үлгермей. Адам көріп үлгермей қалдық, келіп те соғып кетті, біз таң қалып қалғанбыз. Қашып кетті. Бұл қалада ондай адамдар көп, сөйтіп соғып кететіндер, жарысатындар көп еді әсіресе. Әйтеуір бір Оны енді жынды машина машина екен. жөндеп болғаннан кейін. Рахмет. Бізге енді бір жұмыс тауып берсең деген сияқты болып еді. Анау жаңа мен алып келген Қанат деген бала адам қайда еді, досым қайда еді? Қанат, сен ба мынау? Мә. Қуаныш, Қуаныш. Ау, ау. Нахы менің артымнан жүрсейді. Қазір сен атың кім болады? Ей. Сенің атың кім болады? Атым ба? Иә. Мынаны қараса. Жоқ, сенікі Мақсат білемін, қой, менің мынау атым бала. Мақсат. Жоқ, бұл мына бала. Сен, Мен сен, Қанат. сен атың кім Сенің болады? атың кім? Сіз Менікі Қуаныш, сенікі. бойыңыз ұзын екен менен. А, иә, иә, иә. Енді Жұмыс сендер көп. маған жұмыс тауып берсеңдер. Жүр, Мен саған Ұйықтау өзімнің бизнесімді көрсетейін. А, Мақсат, Өзімнің бизнесімді. а, жарайды, Мақсат, иә, жүр біздің кеттік. бизнес бар. Жүр кеттік, әдет, жүр кеттік. Е, Мақсат, әйтеуір маған осы соткадан көріп ем, бір клубта бір күзетшілер болады деп еді, соған барайық. Мақсаттың артынан жүріп отырамыз Иә, ғой. Мақсаттың Е, артынан жүріп отырамыз ғой. Мә, деймін. Ох, Мына қыз, мына БМВ-ны қарасайшы, ё-моё. Ух, ё. Сен өзіңде қанша бизнес бар деген сияқты. Ма, менде бір бизнес бар ғой, сол. А, соған күзетші қылдырасың ба, бізді қандай жұмыс істетесің енді соған? Енді бізге сол күзетші керек. Күзетші болатын шығарсыңдар. Иә, иә. Жеті сайын төлейсіңдер ма или ай сайын төлейсіңдер ма? Әр жеті сайын сендерге 100 000 теңгеден беріп тұрамыз ғой. О, мықты, мықты. Ё. Осы ма? Кіріңдер. Сен Иә, енді бір осы біздің. шомылып дегенде киініп алмайсың ба нормально? Сен үстің қарасам, там топырақтың астынан шыққан сияқты. Е, мына дискотека. Нормально, менің киімім нормально, немене, жақсы ғой. Біз ауылда осылай киінеміз Кір кір бәрі. болып жатыр ғой, шомылмайсың ба жалпы? Жалпы шапка киіп отыр. А, Шапканы шешшеші басында. Потом шешемін енді. Тü. Шешкім келмейді да просто. Міне, осындай клуб, клуб. А, осы ма? Қалай? Жақсы, жақсы. Мына Бұның ішінде ішінде ешкім отырып жоқ алып қой. Бұның ішінде ешкім жоқ қой әлі. Күнге қарата келеді барлығы. Сол кезде андай Біз соның бәрін бақылап отырамыз ғой барлығы ішінде. андай Соның бәрін бақылап жүреміз да. Мен негізі былай диджеймін да, кішкене аппарат жүргіземін да ауылда ше. Сол кішкене аппараттарды жүргізсем бола ма деген ғой осының ішінде. Бола ма? Иә, болады ғой, болады, болады. Мә, чуваш. Диджейге адам жоқ еді негізі. Жақсы болды. Онда мынау Енді диджейге сай шаш жасап, кәдімгі киініп, шомылып алмасаң, а то шырқын бұзады да жалпы. А, Иә, сені көріп қашып кетеді ғой адамдар. А, жарайды онда. Мен енді үйлеріңе барып жуынып алайын. Үйде айран бар ма, үйде айран? Не айран? Қайдағы айран? Үйде Қайдағы кран айран, не? А, болды, үйге барып енді жуынып алсақ, осы жақта Тамақтар кетеміз ғой. талпайды. А, болды. Сол айранмен басымды Енді- кішкене жуып жіберемін ба деген ғой, бір әдемі болып тұра ма деген ғой. Міне, шомылу керек. Әтті. Қарайық бір. Әдет алып барғаннан кейін кездесеміз де. Е, Мақсат. Енді Мақсат пен жанымдағы Әдет деген досым болады, атын жаттап ал. Әдет деген досым болады енді ол. А, иә, иә, иә. Екеуміз кішкентай кезімізден доспыз енді ол екеуміз. Жақын досым, жан досым. Сол енді сен енді бизнесіңе енді жұмыс істейік. Анау мен байқадым ғой, біреу алып кетпей ме екен? Жоқ, алмайды ғой. Құлыптап қойдың ба? Бір күн, бүгін бір күн демала тұрсақ бола ма үйлеріңе? Кішкене жолдан Иә, шаршап. иә, болады ғой. Жаңа авариядан кейін кішкене басым айналып сөйтіп тұрмын да кішкене. Ух, ё, басып тұр ғой мына машиналарың деген, е. Ё-моё. Салон ұнап тұр мына машинам бар ғой. Ох, күшті екен мына машинам. Йо, әдемі деймін мына машина. Оппа. Оппа. Әдемі екен. Үйге барып демалып алыңдар. Жарайды, жарайды. О, мынау. Е, мына жақта Шомылып алың, кел, үйге кірің. Әдемі А, киімдер а. сатып алайық сендерге. Жарайды, жарайды, жарайды. Шомылғаннан бұрын ең бірінші киім алып алайық па или шомылған? Жоқ, мен бүгінге осы киіммен жүре тұрайын, потом ертең алатын шығармыз. Бүгін демала тұрсам. Иә, иә. Жуынатын бөлме қайда? Сендер душқа түсетін шығарсыңдар да. Ең бірінші душқа түсіп алайық. Душ, бірақ душ деген қалай ол сонда, душ? Соны түсінбеймін да. Әйтеуір бір үстінен бір су ағып тұра ма ана душта? Е, баня бар ма, баня? Ванна, ванна, кәдімгі ішінде жатасың кәдімгідей, шомылып жата бересің. А, а, жарайды, жарайды. Мына жер күн қызды. Эх, душқа түсіп қайтайын енді мен. Мен деген. Е, сенен кейін мен түсемін. Ох, қазір мен душқа түсіп алайын онда. Е, Маған жуынып үйретесіңдер деген ойдамын енді. Давай, душқа түсіп алайын. Давай.